Бұл негізі мынау бала күнімізде ең бірінші осы ағаш деген нәрсені содан кейін бәкеге өте әуес болдым да мына. Бәке қозылақ жайып кеткен кезде жаңағы дүкеннен, дүкен деген енді бізде қазір дүкен магазиннің есебінде ғой. Дүкен ұстаның дүкені. Ауылда Қилбай деген шал болды. Сон көрші Шәріп дейтін ақсақалымыз болды. Сон жаңа күздің күні қыстай қайсы салатты, қыстай өрет, өрме. Солардың жаңағы таспа ұстап бересің, таспа тілет. Соң мен апам бәкісін талайын жоғалттым. Жаңа қозылақ жайған кезде қысқа қамшылы қайсыларды алып кетесің. Сон барып тіліп, басында баяғы көшпенденің баласы жылаңғияқпен қамшы өріп жүрдік қой. Содан кейін осы домбыраның тиегімен құлақ жона бастадым. Домбыраның тиегі, құлақ деген нәрселерді көбінде жаңағы ұзын ағашты алып, тиекті орталарынан сындырып ала беретіндегі бір ағаштың бойын бірақ тиек қып жонып. Басында сондай қызықтар болды енді былай. Әкетіп бара жатқан үнемі кірісіп жүрген нәрсе емес қой. Ағаш жақсы жонамыз негізінен. Сабау жондық кезінде жаңағы үйшілермен бірге шаңырақ иген кезде анау керге көктеуге мысалға түйенің көнді де тілесің отырып, ол шылғи қайыс қой көн дегеніміз. Сонымен қатар жаңағы тездің басында жүретін болдық. Сосын қазақ мақалы бар ғой, жаңағы тоғай аралаған үйші болады, ел аралаған сыншы болады деген. Солармен ағаларымыз жаңағы отау көтеріп береді. Сол уақыттарда атпен бірге еріп кетесің. Ана боз талдардан керегенің талы ол бөлек болады. Уыққа биіктеу талдар керек. Шаңырақты қайыңнан еді. Сонымен жаңағы мордың қасында жүрдік. Сонымен сол өткір пышақ жақсы көретінбіз сол кезде жаңағы ақсақалдардан бәрінен. Олар керек десеңіз мынау бәкіні өздерінің ұстарадай қалпып тұрған сармойнақтар бар ғой қысқа қысқа. Соның барлығын жаңағы мына керек десеңіз саптаманың қонышына жанып отырады. Саптаманың қонышына жанып. Сон ер шапқан кісілердің қасында болдық. Әкеміз жаңағы арнайы ертіп барып бітеу қайыңның тозынан қара ағаштан сонда ер шапқанға шалдардың енді әңгімелері өте қызық енді ағашқа байланысты әңгімелер. Сонан кейін мына домбыра оятын кезде ұрғашы қарағай деген іздеп бізде самырсыз іздеп кететін әңгімелерді ақсақалдардың жиірек тыңдап жүрдік қой. Сонан кейін осы Астанаға келген кезде 99-шы жылы Астанаға оқу бітіріп келіп, өзіміз енді жаңағы домбыраның пернесін, сосын жаңағы шайтан тиегін, құлағын бәрін жонып алып жүрген адамбыз. Сонан кейін осы Телман Нұртайұлы дейтін үлкен әнші ағамыз Астанада. Ақсуаттікі, Жоламан Құжманов деген үлкен ағасы әнші, Ерлан Құжманов інісі ол әнші. Барлығы да домбыраны өздері жасайды. Сол көрісіп тұрып қалдық та, бір күні сол Қарқаралының музыка мектебінің қарағайын алып келді. Қабырға әптен кепкен қабырғаның қарағайы. Сол бір жағынан Ерлан қобыз шапты, мен домбыра шалып, мына ұңғырмен алақан ойылып түсіп қалған сол кезде, ана домбыраның дауысын естігенше. Сол өзіміздің балталап шау болған домбырамен екі жыл айтысқан мен. Оның ана мынаны былай нетіп отырасың, ұстап отырасың ғой. Жаңағы ойған кезде мынаның бәрін өлшеп отырасың алақанмен. Алақанмен өлшеп бір жақ шетінен шығып кеткенім бар еді мен. Тесіп. Содан кейін оны қайтадан емдеп жаңағы ағаш жапсырып желімдеп барып одан кейін қайтадан ойып сол жерін жаңағы жамап жасқап. Бірақ қатты естуге, үнін естуге кәдімгідей асық болады екенсің де сол кездерін.